Мынау аяқ киімнің туралы осы сұраулар көп та, аяқ киімнің ең мына бір хикметі не үшін дейді та, мына жер, бірінші енді жермен жалғаны ғой жерден. Біздің оң аяғымызбен жерменен жердің өзінің қазақ жерінің өзінің несі бар, жаңа толқыны бар. Ол мына орыс жеріне де, араб жеріне де ұқсамайды. Мына адам өзінің жерінің, туған жердің деген сөз, Алла Тағала сөйтіп қойғанда, біз мысалы мен шекарам бекітті ма, сол шекарам тұрғанда біз жердің өзінің жиілігі бар соғатын. Біздің жүрек соғысымыз соған сәйкес келеді. Мына отан ұғымы, жерге тартылыс күш деген сонан басталады. Қанша сен басқа мемлекетке, тіптен көрші Қырғызға барғанның өзінде де, сен мына қазақ жерін сағына бастайсың. Неге сағынасың? Шаңсың, өйткені ол сен сол жиілікте, сен жүрегің жұмыс істеп тұрғаннан кейін ана жиілікті іздейді, мінекей жүрек іздейді. Сонан кейінгі қазіргі көбісі мән бермейді, мына аяқтың тазалығы еркектер үшін белдің тазалығы екеуі бірдей ұғым. Егер сен ана еркектер аяқ жалаңаш қазір балтырынан шорты келіп жүр ғой, онда еркектердің бәрінде қазір мына ұрықтық қуаты азғындайды, олардың әйелдері мына тамырлар ісіну, көгеру осындай болады, жатырларында қаралық пайда болады. Бұл түбінде ғылымда бәрі дәлелденеді ғой. Осы қазір ана аяқтың тазалығынан біздің қазіргі көп мына жерге жалғанбай еркектердің қазір қанша пайыз дейді, кеше өткенде айтып жатыр, 70% белсіздікке ұшырып жатыр деп жатыр да жастардың. Осы бұның бәрі осы аяқтан басталады. Сондықтан енді бұл бір жағынан біздің аяқтың тамыр бар. Сол негізгі үлкен тамыр бар, сол тамыр ұзын болып өсу керек. Сол Еуропадан келген білім бойынша, егер ол тамырды өсіруге болмайды деп, мынандай биік өкше киіп, мына өкшесі неғыл осылардың бәрі Еуропадан келді, бұл әбілістің теріс ойынан пайда болған. Керінше қазақта мынау саптамайды, жайдақ табан қатты болу керек, етік болу керек, сондай табан сондай жылыстау керек деп, міне қазақта осындай біздің өз дәстүр киіміз сондай ғой. Біздің қазақта еркектердің тамыр жуан, қалың болған, сол кезде еркек қуатты болып 70-80 бай, 90 бай туғызатын халде болған. Еркектер қазір осыны міне аяқты жабу керек. Сол аяқтан егерде сен аяқты жауып, тағы төбеңді ашып қоятын болсаң, сендегі мына жерге тартылыс күші жоғалады. Сөйтеді де сендегі мына аяқтағы сасық иістер, әсіресе мына жыныстық қуаттар төбеден шығады. Көрдің бе, қазір аяқ киім киеді де жалаңбас жүреді ғой, соның сідіктің иісі мен ана жыныстық қуаттың иісі шығады. Мына көрдің бе, жыныстық қуаттың иісі төбеден шығады. Шын әсіресе бұл қауіпті әйел мен еркек төсекке қатынас болғаннан кейін ол тіптен шығады, ана бұрқырап қосылғаннан кейін. Бұл ең қа, біз соны қазір жеп отырмыз, соны тамаққа қосып отырмыз ма екен? Бұл бұның бәрі осы мына аяқпенен бастан пайда болып жатыр да. Бас үнемі жауып болу керек. Бас үнемі жауып болмаса бізде аяқта жерге тартылыс күші болмайды. Бас жауып болса біз төменгенен сонан кейінгі мынау жыны әйелдің де мына жыныстық қуатының тазалығы, еркектің де жыныстық қуатының тазалығы аяқпен байланысты болады. Сондықтан аяққа бұл аяқты ең соңында Мұхаммед пайғамбарымыздың, Мұхаммед елшінің осындай Ахмет елші болып аяқтың мәсіхі болған себебінің өзі ең соңғы мына жыныстық, ең таза қуат, 11 дәрежелі жыныстық қуат сол Мұхаммед пайғамбарымызда болған. Мінекей өзі Айша анамыз айтқан, мен ана ұрығым майлы 11 санды еркектерге жатамын деген. Мына біздегі қазіргі таспиқте 11 бар ғой сопылықтар, міне 11 деген сол 11 қуаттық жиілікті меңгеру қазақта болған. Міне біздің қазір масхабтан айырмашылығымыз, біздің тасбиғымыз ана 33 пен 11-ге бөлінеді. Масхабтың тасбиқтары ол 99 пен 33 пен не болады, міне көрдің бе, айырмашылық қандай тұр? Сонда ана 11 қуатты меңгеру осы қазақта осындай құпиялары бар. Сосын мына міндетті түрде мына адамдағы денедегі тұрған барлық ауыр металдар, денеде тұрған мына әртүрлі мынау жаман жараға ауысатын, әртүрлі жазылмайтын, адам ақыретпен бірге кететін бүкіл нәрсенің мына аяқтың сүйектің арқылы, сүйек майлығы болып жерге тартылу, жерге жалғану арқылы көбірек мысалы зираттасаң, әулие әмбиелер қолдансаң, сол жерге тарту арқылы аяқтың басынан саусақ ұштан тесініп шығады міндетті түрде, жылыстау керек. Менің осыны өзіміз өсінің тесіліп шығады, сарысу болып ағады, ананың бәрі кән аяң тіптен бір кішірейді, шірісе де сол сен соған шыдауың керек, жылы киюің керек, соны мәс үнемі киіп жүретін болсаң сен соңынан кейін қазір мысалы мен қазір терлемейді, содан кейін ешқашан да терлемейді. Қазір мысалы мен 3 жылық киемін,
Өсі кезде қыстық жалу, қыста кейгем кешегі, сол қаз жазыда кейіп жүре берем. Сосын енді бір жағынан айтам, мен ешқандай ішкі шолығым ешқашында кірілемейді. Істі шықпай, жұрттың бетер амалында мен шолығым таза да, ол солан өту керек. Сосын барып, соңдай жағдайда аяқ тазарып, толық жерге жалғанып, енді Алланың елшісіне жүйеге жалғану керек. Яғни сендер Мұхаммед пайғамбарға қуат қосасыңдар деген. Мұхаммедке қуат қосасыңдар деп Құранда ашық аят тұр. Қуат қосу деген сөз, ол неге? Сол Мұхаммедтің пайғамбар шафағатшылық, яғни бүкіл рахмет, шипа, бәр айналып келгенде Алланың елші, онан басқа тәңір жоқ, тәңірлік қуаттың Алланың елші арқылы өтеді. Сол елші арқылы өткен қуаттарды сен өткізгішке айналу үшін мінекей осын аяқ міндетті түрде таза болу керек, аяққа мөр түседі. Мысалы, менің аяғымда мөр бар. Мөр түсті, мөр түскен кезде әдепті мен біраз уақыт аяғым біртүрлі күйгендей ауыратындай болды. Енді мәшім шешіп қарамаймын ғой. Сосын бір күні қарап отырып, мәшім шешіп жатарда қарап отырсам, енді шолғым шешіп көрдім де, сөйтіп көрсем, аяғым басында таңба тұр кәдімгі. Күйдіріп, кәдімгі ыстық темірмен күйдіріп салып қойған сияқты. Сосын оны енді сұраттым, бұл несі, бұл қарекет деді. Сөйтсем оны қарап отырсам, арапта таңба бар екен қарекет деген. Сол қарекет түсті оңай. Сөйтіп жүрген кезде бір күні қарасам, аяғымда бір бес сияқты пайда болды да өзінен. Сөйтіп ол түрленіп, ақырында сол мөрге айналды. Енді сондай жаралыстан мөрі бар, кейде жалаң аяқ жүрген ана мешітте байқап қаламын да, мөрдің ізі тұрған жастарды. Ай, мына құрттау, мына бүлдіріп жүр ау деп. Сондайлар бар. Ол тегінде бар ғой, кезінде ата бабаларында сонда аяғында мөр болған. Сол мөр пайда болғаннан кейін барып, Мұхаммед пайғамбарымызбен барып кездесу басталды. Мінекей, сондықтан аяққа мөр түспей сен Мұхаммед пайғамбарымен кездесе алмайсың. Аяққа крест түскен деген бір ол да болады. Ол аяқтың тазалығы, енді бұл крестті бір жаман деп бөлмей болмайды ғой. Сен исламды намаз оқып жатсың ба, сен тәуретпен де жалғанасың, сен зәбірмен де жалғанасың, сен хнетпен бәрі осылардың бәрі ислам діні ғой ол. Исламның бірлігі жинағы ғой, бәрі Құранда тұр ғой. Сен Мәриям анамен бәрімен де жалғануың керек. Сондықтан олардың өздерінің таңбалары бар. Таңба түсті ма, ол қуан. Бірақ сенде намазың болуың керек, дәретің болуың, киімің болуың керек. Бәрі осы ислам болғанда да қазақтың дәстүріне сай болу керек. Ол мына масхабтың емес, қазақтың дәстүріне сай болу керек. Қазақтың дәстүрімен киініп, қазақтың дәстүрімен жүрсең, сенде Алла тағала осы белгілерің бәрі, хикметтерің бәрі пайда болады. Сосын бұл енді аяқтың да қолы, аяқтың мен енді айта берсең көп хикметтерін көрдім. Мынау теңіздің астына, Яссауи бабамыздың айтқан, мен сүңгіп теңізден гаухар алдым дегенде, мен ойладым, адам болмасын мен сүңгиді дегенде, кәдімгідей суға сүңгиді, сөйтіп алады екен дедім. Сөйтсем олай емес, бір күні қарасам, мен ана аяғымды теңізге салып жібердім де, абашпайыммен қысып бір гаухарды алып шықтым да. Сонда теңіздің тереңдігі қандай, менің аяғым қандай, өзің ойлашы. Кейіннен ойланамын, бұл неге бұндай жағдай болды? Сөйтсе, біз теңізге сүңгіп алып, аяқ арқылы біз жерге енеді екенбіз. Жердің төменгі шақырына қалғанда аяқ арқылы жаңа, аяқтың өрісі арқылы жалғанады екенбіз. Сондықтан бұл аяқ деген ол тек қана осы, ол терең жәннат, әйелдің табанының астында деген, әйелдің сондай өрісі етегі ұзарып болған сайын, әйелдің сол аяғының өрісі енді. Анау жердің сар нұрынан қуат алады жәннаттан. Қуат алып тұрады жерден. Міне, сондықтан біз ана төртінші қабаттан кейін жердің астындағы өмір бар, сол сонан қуат алып тұрады. Аяқ арқылы алады. Сондықтан мына аққу дегеннің өзі, аққу сұңқар дегеннің өзі аяғы таза ұрмаса, ол аққу сұңқар бола алмайды. Мінекі бәрі ол бас, орамал, жең дегенді егерде болмаса, аяқ сен мейлі пима киіп алсаң да аяқ тазармайды. Аяқтың ең соңғы қолсын сен әуелі бастан бастауын керек. Басты жылыстауын керек, мұна жең бәр жауық қолың керек, денің бәр кейін болып, сөгізі бар, ол төменге түсетті деген. Төбеден басталады бәрі. Төбең жаппай, сен аяңға пима киіп алсаң да, сен аяң тазармайды. Өйткені ол керінше иіс, аяқтың шуас иісі сенің бүкіл тәніңді улап, басыңын шығады, жыныстық қатынасқа түскен кезде ол аяққа тартылу керек қой. Сол аяқта тұрған қуаттар жыныстық қатынасқа, сен әйеліңнен аласың жыныстық қатынасқа, аяққа жинайсың, сенен әйелің жинайды, сол барады да желкеге, желке таңында желкем көзі желге, соған қуат беріп тұру керек. А сен болып алады, ол қуат бермейді, төбеңнен шығып кетеді. Мінекей, сасық іс болып төбеңнен шығып кетеді. Оны тамаққа қосып өзің жейсің. Сонан кейін, неге мысалы, мынау христианда да бар, қазақта да бар.
Әйел жалаңбас жүретін болса, еркегі нәпс құмар болады. Соны айтқызын айтқан, жалаңбас жүрме айқалған, ана күйің ертең жүргіш болады дейтін да. Я болса, ана балаң туса, балаң да сондай нәпс құмар болады. Ол себебі неге? Әйелдің басынан сол жыныстық қуатпен бірге иісі шығады ғой еркектің. Сол иіспен тамаққа қосып бергеннен кейін ол қалып кірген ол дәрі ғой беріп тұрған. Потенция дәрі мінекі. Қазір жалаңбас жүрген әйелдердің қолында еркектер сондар зинақор, жүргіш болатын себебі олар анау тұрған жаңағы қуатты беретін дәріні олар керек жоқ, олар сонан алып отыр ғой. Ғылымға тұрған. Ау. Бұл ғылымға тұрған. Тұр ғылым. Енді бұны аға қалай дәлелдеп отырады екен? Бұны дәлелдеу деген оңай. Біз қазір осыны мен айналысып отырмыз ғой. Кез келген, мысалы, еркекті қазір біздің мына білім тұрғысында жетілген тексеру, оның ұрықтық сапасын тексеру керек, яғни потенцияны сол арқылы. Біз жалпы потенцияның құралдары жоқ, мына өрісмен, немен, енді мұл япондықтар да бар енді. Оған қазір оған жеткен жоқ. Бізде қарапайым ғана өзімізде тұрған мына ұрықтың сапасын тексеруге болады еркектің. Сол ұрықтың сен жалаң аяқ жүрген, солардың менен ұрықтың сапасын тексеріп, белгілеп, соларды енді қайттан киім кидіріп, аяқ киім, бас киім киіп, біраз уақыт, бір 40 күн жүргеннен кейін қайттан салыстырса, ол мүлде басқа болып шыға келеді да міне. Ол болма, ол. Енді қазір біздің қамшыдан өтіріп, осын меңгеріп атқандардың біздің еркегің болсын, әйелдеріміздің өрі потенция, яғни өмірлік. Ол барлық нәрсе біз өмір жыныстық қатынастан пайда болдық па? Біздің өміріміздің ұзақтылығы, біздің өміріміздің қуаттылығы біз айналып келген соған тәуелді потенцияға. Бұны потенцияның тек қана төсекке төсек емес, бұл деген сол арқылы адамның өмір қуатын анықтауға болады. Бұны өмір қуаты деу керек та. Сондықтан сол қазір ұрығының сапасы тазарып қуаттанған сайын оның өмірі де қуаты жоғарылайды, өмір сүру жасы да жоғарылайды. Осы арқылы анықтауға болады. Әйелдерінде қазір осы жыныстық безі қабынғаннан олардың өмір жасы да сонымен төмендей береді. Міне, мына қазір шалбар киіп жатырлардың өмірі осылардың бәрі өмір жасының бәрі қысқара береді. Бұл заңдылық, табиғаттың, жаратылыстың заңы ғой. Біз соны түсіне алмай отырмыз қазір. Әйел жатыр таза болса, әйелдің жатыры қуатты болса, оның өмір жасы да ұзақ болады, жақсы өмір, ол ауырмай сырқамайды. Сондықтан қазір барлық нәрсені айналып келгенде, бүкіл аурудың себебін потенцияны іздеуге болады да. Адам еркектің белінен әйелдің мынау өзінің мынау аналық қуаттарын қалай бөлінуін. Міне осыдан табуға. Егер де әйел аналық қуат бейіл, ол күйеуге тиісін, қыз болсын, бұл болсын, ол аналық қуатын өз қалыпты шығармайтын болса, қалыпты өспесе, ол ауру. Бәрі түбі. Түбінде ауру болады, оның жасы қысқару болады, онан дұрыс бала тумайды. Соны қазақта айтқан. Жақсы қыздың ішінде алтын бесік жасады деген. Яғни алтын бесік деген ол нұр ғой. Алтын нұр болады, потенциясы болады деп отыр да. Міне осыны сарғарын бәйбіше дейді. Мінекей осының бәрі неге ғой? Әйел адам сары нұрмен байланысты. Еркек адам көкпен байланысты мінекей. Осы екі нұр, ал қызыл ол ортақ бар, ұзын қуат мінекей. Осы үш ғылым. Осы ғылым негізі көк еркекте тұр, сары әйелде тұр. Егер де әйелде сол сары жоғалып кетсе, көк көбейіп кетеді. Көктігін ұстап отырма дейді да. Мына қазақта бар, көктігін ұстап отырма дейді. Ал еркекте енді мысалы көктік азайып кетсе, оның ана уайымшыл сондай әйел мінезі болады да. Жіңішке мінез. Етек бас деген сол да. Онда сар көбейіп кетсе, ол енді уайымшыл болады, мінез жіңішке болады, әйел мінез болып кетеді да. Сондықтан еркекте ол көк болу керек мінекей. Еркектің жын қуаты болу керек онда. Көктігі еркекте болу керек мінекей. Ал ол да сол намысқа жатады мінекей.